Түркістан облысына инвестиция салыңыздар. Елеулі өндірістік экономикалық әлеуеті және бизнес жүргізуге бірегей мүмкіндіктері бар өңірге инвестиция салыңыздар. Өңір пайдалы қазбалардың кен орындарына бай және Қазақстандағы уран қоры бойынша бірінші орында және фосфориттер мен темір кен қорлары бойынша үшінші орынды алады. Құнарлы топырақ, күн сәулесінің молдығы, кең жайылым Түркістан облысында ауыл шаруашылығының түрлі салаларын дамытуға үлкен мүмкіндіктер туғызады. Түркістан облысында экономиканың түрлі салаларының серпінді дамуы үшін барлық жағдай жасалған. Облыста дамыған өнеркәсіптік инфрақұрылым бар. Түркістан арнайы экономикалық аймағы құрылды. Онда арнайы құқықтық режим қолданылады және барлық қажетті инфрақұрылым бар. Сондай-ақ жеті индустриялық аймақ жұмыс істейді. Сонымен, өңірге инвестиция салудың 5 себебі: бай табиғи ресурсы, тиімді табиғи климаттық жағдайлары, адами ресурстары, ауқымды транзиттік әлеуеті, жаңа инвестициялық мүмкіндіктерінің болуы. Түркістан облысына, бірегей мүмкіндіктер аумағына инвестиция салыңыздар.